2, 1. Ассалаумағалейкум, қайырлы уақыт, қайырлы кеш. Армысыздар, құрметті оқырмандар, Инстаграмнан, Ютубтан, Телеграмнан, тыңдармандарым, фанаттарым деп қойыншы, иә. Қош келдіңіздер. Бүгін бізде керемет кезекті тікелей эфир. Бүгін бізде практика болады, Құдай қаласа. Яғни практика дегеніміз, бүгін енді оқырмандар қонақ бола алады. Осы бүгінгі тікелей эфирде, тікелей эфирге хабарласып, бүгін біз түйсікті тиімді қолдану бойынша практика жасаймыз. Қазір бір 10 минуттың көлемінде алғы сөз болады. Осы түйсікті, осы бір потенциалды Алланың берген нығметін біз қандай салада дұрыс тиімді қолдануымызға болады. Осы жайлы ашып айтамын сіздермен Алмас Ақын. Рухани ұстаз, психосоматолог практик, рухани жаңару орталықтың президенті, экономист, қаржыгер. Қазіргі уақытта біз 2018 жылдан бері орталық ретінде жұмыс жасап келеміз. 18 мемлекеттен 12 мыңнан астам шәкірт даярладық Алланың қалауымен. 2009-дан бері ұстазбын, педагогпын, жай қатардағы оқытушыдан сонау аға оқытушыға дейін көтерілген жылдың үздік ұстазына дейін көтерілген ұстазым былайша айтқанда. Енді жуырда күшті мынандай жаңалық естідім. Біздің шәкірттердің бірі өзінің күйеуінің үшінші ма төртінші ма атасы қай жерде жерленген білмейді екен. Іздегісі келеді, сұрастырған, бірақ ешкім білмейді. Сөйтіп, біздің шәкірт, ол кісінің жұбайы, әйелі, осыны түйсіктен сұрап көрінші дейді. Түйсіктен сұрап көрсе, белгілерін сұрайды, қай жерде, қандай белгілер бар деп. Солар жазып алады да, күйеуін айтады. Күйеуі, ой, құмаш дегендей белгі береді енді. Жасап көрейік те дейді енді. Сонымен жасап көрейік дейді, бәрібірде жасап көрейік дейді. Түйсіктен сұрап көрейік, мен сұрадым. Осында белгі айтты, осында жауаптар айтты, соны көрейік. Болса болды, болмаса шеріміз кем қалмайды. Жарайды дейді. Қалан сыртына дейін шығады, сөйтіп шыққан кезде бір белгі айтқан, осы жерден бұрласындар деген, оңға ма, солға ма білмеймін. Сосын тағы бірнеше уақыт жүресіндер, сол жерден андай белгі шығады, сосын сол жерде бір ауыл шығады, сол жерде деп айтқан. Сол ауылға барады, сұрайды, сөйтіп шынымен де айтылған жерде бір бейіт бар екен, оны ешкім білмейді. Қандай бейіт екен. Сөйтсе, оның сол пәленше атасы сол жерде жерленген екен. Күйеуі шоқтың шоғы болған. Таң қалған. Ан-таң, әйелінен шошып кеткен, сен кімсің дегендей. Сен қандай адамсың дегендей да енді. Как это, неше жыл бойы таппай жүргенімізді сен там бір күнде тауып бердім дегендей да. Яғни, бірінші түйсікті қайда қолдануға болады? Жоғалған затты, нәрсені, қажетті дүниені табуға қолдануға болады. Кеше бір әңгімеде айтып жатыр, пәленше біздің атамыз бір байлығын бір жерге көміп кеткен, оны білмейміз деп. Оның әжесі сүйіп айтқан екен. Шынымен де білмейді. Мен айтамын да, түйсікті қолдануға болады ғой деймін де. Түйсікті қолданып, пәленше атасы сол байлығын, дүниесін қай жерде көміп кеткенін білуге болады деймін де. Неге? Өйткені қайтыс болған адамның бүкіл өмір сүрген уақыты архив бар ғой, ол орталық архивте сақталады. Бәріміздің мынау 90 жылдық өміріміз, немесе 70 жылдық, иә, мысалы қазір мен жасым 35-те. 35 жылдық өмірімнің архиві плюс анамның құрсағындағы уақыт бар. Соның барлығы орталық архивте бар. Мен қайтыс болған кезде, мысалы 80-де ма, 90-да ма,
қайтыс болған кезде менің немерем ба, балам ба, немесе шөберем ба, сол орталық архивке байланысқа шығып, менің мына 90 жылдық тәжірибемді ашып көре алады, сұрай алады. Ол болашақта болады, болашақта болады деп ойлаймын. Яғни әзірге эксперимент ретінде жасап жатыр екен. Мысалы мынандай не бар, жапондықтарда ғой, қателеспесем, сондай эксперименттер жасап жатыр. Мысалы 80-90 жылдық бір мықты мамандар бар да, ол жақта тіпті зейнеткерлікке шықса да олардың тәжірибесін, ақылын қолданады екен. Кәдімгі арнайы сондай орталықтар бар. Сол жерде тұрады, жағдайын жасайды, ақшасын да төлейді және оның ары қарай да тәжірибесін қолданады. Енді ол қайтыс болады ғой бір күні. Ал оның бүкіл мынау ойлау жүйесі, тәжірибесі, қабілетін соны енді компьютерге түсірмекші да, жасанды интеллект ретінде соны түсіреді да, ол адам қайтыс болғанмен де, бірақ ол адам өмірді сүріп жатқандай оған сұрақ қойып жауап алуға болады екен. Мінекей. Дәл сол секілді бізде де мына ішкі түйсігіміз байланыста болатын әрдайым біздің орталық архив бар. Бүкіл жер жүзіндегі адамдардың анау Адам Атадан бастап осы өмірге дейін сүріп жатқан бүкіл адамдардың ішкі түйсігіндегі ақпараттар жиналған архив бар. И сол архивке біз байланысқа шығып, білесіз бе, кез келген ақпаратты алады екенбіз. Оны практика ретінде жасап көрдік, көзіміз жетті оған. Ондай практиканы жасап жүргендер бар ма жоқ па мен білмеймін. Бұл өзіміздің осы орталықтың, өзіміздің рухани жаңару орталықтың жасап жатқан еңбегі. Сонымен бірге ішкі түйсік арқылы біз басқа адамның түйсігіне шыға алады екенбіз. Басқа адамның түйсігіне шығып, ол адамның жан әлемін тыңдай аламыз. Оның жаны қазір не нәрсеге мұқтаж болып тұр, соны біле аламыз. Мысалы, жақында бір таныс кісі баласы жылай берді, тоқтамайды, жылай берді. Тамақ береді, жылай береді, былай ұстайды, жылай береді. Сосын мен баланың түйсігінен шығып көрдім де, саған не қажет болып тұр қазір, жан әлемі не қажет болып тұр? Ол айтты, мейірім, махаббат. Кімнің десем, анамның дейді. Сосын анасына айттым, кешірім сұраймын, балаңызға мен сені жақсы көремін деп бірнеше рет қайталап айтасыз ба дедім. Сосын анасы айтты, жақсы көреміз ғой, тақта жақсы көреміз ғой, баламыз ғой, жақсы көреміз ғой. Сосын мен түсіндім, онда ең бірінші анасы өзіне айту қажет деп. Сіз өзіңізге айта аласыз ба, мен өзімді жақсы көремін, пәленше мен сені жақсы көремін деп. Біраз тұрды айта алмай. Көмектестім айтуға, айтты, бірінші өзіне айтты, сосын қызына айтты. Білесіз ба? Уақыт бірін білмеймін енді, бір минут өткен шығар, баласы қойды. Баласы қойды. Көрдіңіз бе? Оның жан әлемін не сұрап тұрды, соны берді, қойды. Міне, түйсікті сол нәрсеге қолдануға болады. Өзгенің түйсігіне шығып, жаны не нәрсеге мұқтаж болып тұр, соны анықтауға болады. Және адамның бәрінде түйсігі бар. Жаратылыстан, яғни анасының құрсағынан бастап, оның түйсігі ашық. Одан кейін құстардың түйсігі бар. Жануарлардың түйсігі бар. Жер анамыздың түйсігі бар. Су, ауа, тас, үй, бәрінің түйсігі бар. Өйткені бәрінің жаны бар. Мысалы біз ойлаймыз, мына телефонның жаны жоқ деп. Телефонның да жаны бар. Өйткені ішіне кіретін болсақ, микроскоппен кіретін болсақ, ол неден тұрады? Молекуладан тұрады. Молекула ол тірі. Оның ішіне кіретін болсақ, атом, протон. Кіре берсек кіре береміз. Энергия, түбі энергия тіреледі. Иә? Ол энергия тікелей космоспен байланысты деп айтады енді кейбір ғалымдар. Кванттық физиктер космоспен байланысты, бір ұлы бір басқарушымен байланысты дейді да. Енді ол біздің тілімізде негізі Алла жаратушы ол. Олай болса, мына телефонның да түйсігі бар. Біз оны
5 жыл алдын эксперимент жасап көргенбіз. Жоғалып кеткен заттың түйсігіне шығып, қай жерде жатқанын біліп, анықтап тауып алғандар бар. Жоғалып кеткен бауырын тауып алғандар бар біздің шәкірттердің ішінде. Жоғалып кеткен бриллиант сырғасын тауып алған, жүзігін тауып алған, жылқыларын тауып алған, бір үйір жылқысын жоғалып кеткен, оны тауып алған. Сосын тағы қандай осындай тәжірибені жасағаннан кейін біз көзіміз жетті, ол заттардың түйсігі бар және оған байланысқа шығып қайда екенін табуға болатын. Сосын біз әлемдік мықты эксперттердің түйсігіне шықтық. Тони Робинс, Уоррен Баффет, Джефф Безос, иә, мысалы Тони Робинске жеке қабылдауына, жазылуына сол кезеңде осы 5-6 жыл бұрын қателеспесем 1 миллион ба әлде 3 миллион ба доллар тұратын. Және айтқан болатын, естуімше 3 жылға оған не жоқ, орын жоқ. Қазір жазылатын болсаңыз 3 жылдан кейін ғана кіресіз деп ше. Ол 3 жылда ол бар ма, мен барым ба белгісіз да. Қазір мысалы 1 миллион доллар төлейсің де 3 жылдан кейін ғана жеке қабылдауына кіресің де. А біз не істедік? Зачем оған миллион доллар төлеп? Күйсігіне шықтық та кез келген сұрақты қойып сұрап алдық и все. Круто ма? Круто. Сондықтан біз қазір осындай функциясы бар түйсіктің. Келесі функциясы бар, ең алғашқы мен өзім қолданған, ол аурулардың себебін анықтау. Бәрімізде бір ауру бар, дұрыс па? Кім немен ауырады жазасыздар ма қазір? Чатқа жазасыздар ма? Чатқа жазасыздар ма? Кім немен ауырады қазір? Қай жері ауырып жатыр? Бастан аяққа дейін. Қандай орган ауырып жатыр? Қандай орган сізде зақымданған? Миома, седалищный нерв, панкреатит дейді мінекей. Депрессия, жаным ау. Омырауым ауырып жатыр, женский дейді. Мастопатия, зоб. Почка, асқазан, құдай-ау, не деген, тіс, зоб, щитовидка, женский, жүйке жүйем, депрессия, жүрек, төс, щитовидна железа, желкем. Не істеп жүрсіздер жандарым? Менде басымнан операциядан кейін давление түспей тұр дейді. Аяқ. Бір сау адам жоқ па? Солай болып тұр ғой жандарым. Енді түйсіктің тағы бір функциясы сол аурудың себебін анықтап бере алады сізге. Сол аурудың, қазір жазылған ауруларыңыздың түпкі себебін анықтап бере алады сізге. Плюс сол себебін емдеп бере алады. Түйсікпен байланысты жасартқан адам кез келген өзінің ауруының артындағы себебін анықтап, оны емдей алады. Себебін емдегеннен кейін ауру да кетеді. Тәннің ауруы ол жан ауруынан басталады. Түйсік арқылы біз жанымыздың қай жері ауырып тұр, осы тән ауруын тудырған, соны анықтап емдейміз де, автомат түрде біраз уақыттан кейін тән де жазыла бастайды. Тән емделе бастайды. Көрдіңіз ба? Әдетте адам не істейді? Барлық емес, бірақ көп бөлігі тәнмен күреседі, тәннің ауруымен күреседі. Ол себеп емес, ол салдар. Салдармен күрескеннің пайдасы уақытша. Ол арам шөпті шауып тастағанмен тең, бірақ біраз уақыттан кейін қайттан шығады. Қайттан шабамыз, қайттан шығады. Қайттан шабамыз, қайттан шығады. Неге? Өйткені оның тамыры әлі жерде тұр. Тамырмен алып тастамағанша ол арам шөптен құтыламаймыз. Дұрыс па? Кім келіседі? Кім келіседі осы нәрсеге? 5 деген сан қойшы, 5 мен келісемін деген сөз бол. Дайынмын дейді емдегі. Әй, бәрекелді, молодцы, молодцы. Қалай білеміз енді, қазір келеміз оған, қазір практика жасаймыз.
кім күдіктеніп тұр немесе сенбей тұр? 0 деген санын қойсыншы, 0. Кім күдіктеніп немесе сенбей тұр? 0 деген санын қойсын. Мен сенбеймін немесе күдіктеніп тұрмын. Бұл сказка, бұл фантастика, бұл мүмкін емес. Бұл ойдан шығарылған. Немесе бұл Аллаға серік қосу, немесе бұл джин, шайтан деген кісілер болса, 0 деген сан қоямыз. Протрузия дейді. Мен 2008 жылы алғаш рет түйсікпен байланысқа шықтым. Саналы түрде. Негізі бәріміз бейсаналы итакта байланыстамыз. Саналы түрде байланысқа шығып, мен 3 жыл бойы емдей алмаған гайморидтің себебін анықтап, емдеген болатынмын. Бір жылдың ішінде толық емделіп шықтым. 3 жыл емделе алмаған гайморидтен бір жылдың ішінде емделіп шықтым. 3 жылдың ішінде мен не істемедім, жандарым-ау? Не істемедім мен? Не істеу қажет екенін бәрін істеп шыққан шығармын. Операция болды, бір емес екі рет. Иске деген нәрсені искедік, тамыз деген нәрсені тамыздық, шай деген нәрсемен шайдық. Не бір түрлі дүние жасаймын, бірақ емі уақытша. Бір апта, екі апта болды, қайттан қоза береді. Мейлі енді бір апта ауырсаң нормально, иә? Енді плюс минус, бір ай ары кетсе бір ай. Бірақ мен бір жыл емес, екі жыл емес, 3 жыл, жап жас алмас, 3 жыл бойы ауру, өмірден түңіліп кетесің негізінде. Еш нәрсе қызықпамайды. Сондықтан мен білемін да, адам ауырған кезде халі қандай болатынын. Менің әжем қайтыс болғанша ауырып өтті. Ол кісіде неврит болды. Дәрі ішпесе жүре алмайды. Дәрісін уақытында ішпесе айғайлап кетеді, ана нерв қатты тартады. Қатты тартқанда қатты айғайлайды. Менің анам аурудан қайтыс болды, рак ауруынан. Сондықтан мен білемін, төсек жатып аурудың қандай қиын екенін мен көзімнен өтті. Қасында жатам, кіші дәретінде, үлкенде дәретінде отырғызам, астын ауыстырам, памперс кигізем, жуындырамыз, шайындырамыз. Иә, бөлменің бір температурасын ұстап отыру қажет. Тамағын береміз, жатқызамыз, киіндіреміз. Соң бәрі өтті басымнан. И ол бір ай емес, екі ай емес, жылдар бойы сөйтіп қарадық. Сондықтан осы салаға мен сол үшін келдім. Ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздедім мен. Сол ең түпкі нәрсе, мен көзім жеткен нәрсе, осы түйсік арқылы бірінші сол ауруды емдеу қажет. Түйсік арқылы жанды емдеу қажет бірінші. Ана ауруды тудырып жатқан жанның ауруын емдеу қажет. Оны емдемейінше 100 жерден күрескенмен де қайттан шыға береді. Тіпті маған осы Алматыдағы онкологиялық орталықтың бір хирургі де өзі айтқан болатын. Менің шәкіртіме. Шәкіртім шықты, ол кісінің әйелі. Бізде осындай мәселе болып жатыр. Бізге келеді онкологиямен, операция жасаймыз, толымен кетеді, біраз уақыттан кейін басқа жерінен шығады дейді. Ісік басқа жерінен шығады дейді. Онда емдеп жүреміз, біраз уақыттан кейін қайттан басқа жерінен шығады дейді. Сосын біз түсіндік дейді, қанша жерден операциямен емдегенмен, немесе жаңағанау химиямен емдегенмен, оның жан емдемесе, анау адам қайтадан қозып келе береткен ауруы. А мен оған 2008-де көзім жеткен негізі. А ол былтыр болған дүние, жаңағы жағдай. Сөйтіп жұбайын жіберді бізге орталыққа. Оқыды. Психосоматолог практик деген курсты оқыды. Меңгерді, қазір жұбай көмектесіп жүр енді. Бізде бір шәкіртіміз бар. Онкологиямен көп жұмыс жасайды. Маған егер онкологиямен келсе, мен сол кісіге жіберемін. Білесіздер ме? 3-4 стадиядағы адамның жанын емдей отырып, анау ісік бар ғой, ісік. 3-4 стадиядағы қатерлі ісіктен емделіп шықты ғой жаңа кісі. Вот. Сондықтан бұл түйсік деген Алланың берген мықты құралы. Бұны көп адам білмейді, өкінішке орай. Білмейді.
Білгендер, вау, білгендер рахатын көріп жатыр. Менің мақсатым осыны үйрету, сіздерге үйрету. Қалай осыны тиімді қолдану қажет. Неғұрлым көбірек адам осыны тиімді қолдануды үйренсе, иншалла, өмірі жеңілдейді, ауруынан жазылады, күйеуімен қарым қатынасы түзетіледі, балалармен қарым қатынасы түзетіледі, жұмысында жақсарады. Бәріміз адаммен байланыстамыз ғой, сондықтан иншалла күшті өзгерістер болады. Өте күшті өзгерістер болады. Бірақ өкінішке орай бұны көп адам білмейді, өкінішке орай. Сондықтан мен ұстазым айтпақшы, бұл менің бір жан айқайым. Осыны көбірек адам білсе екен. Сондықтан дәл қазір мына полиция дегенді басып, дереу-дереу басып, дереу-дереу бәріне жіберсеңіз. Телеграм, Инстаграм, WhatsApp, чаттарға жіберіп қойсаңыз. Күшті тақырып мынау. Мына тақырып арқылы біз қазір өміріміздің ең маңызды бір нәрсесін шеше аламыз. Сонымен ауруды емдей аламыз түйсік арқылы. Келесі, осы жерде айтып өтейін, дәстүрлі медицинаны мен жоққа шығармаймын. Дәстүрлі медицина ол қажет. Егер осы нәрсеге мына түйсікті қосатын болсақ, құстың екі қанатындай тепе-теңдік баланс болатын еді. Тәнмен бірге жанды да емдеу қажет. Сонда вау, нәтиже мынандай болады. Өзім көзім жетті оған. Мен ойлаймын да сол 3 жыл алдын білгенімде осы түйсікті. Мен 3 жыл бойы қиналмайтын едім да. 3 жыл бойы мұрныма мүмкін операция жасатпайтын едім. Иіскеу деген нәрсені иіскемейтін едім. Өзім оны еске алып қазір бір жағынан күлкім келеді, бір жағынан жылағым келеді. Білген жоқпын ғой. Маған ешкім айтқан жоқ. Ең болмаса YouTube-та үсті маған біреу айтқанда, түйсік деген нәрсе бар, сонымен ауруларды емдеуге болады деп. Мен ізденіп едім ғой, дұрыс па? Сондықтан Алмас Ақын деген YouTube каналым бар. Ол жерде бас ауруынан бастап аяқ ауруына дейін бүкір аурулардың психосоматикасын айтып қойғанмын. Пожалуйста, жаңа миома деп жатсыз, бас ауру деп жатсыз, асқазан деп жатсыз. Оның психосоматикасын әлде қайда 5-6 жыл бұрын мен айтып қойғанмын оны. Жай ғана соны көріп, теріп, оқсаңыздар түсініп аласыздар да, иншалла. Вот, енді ПСП курсы қанша сертификат беріле ме? Сертификат береміз, береміз, уайым деудің қажет жоқ. Сертификаттан мәселе жоқ. Куәлікте береміз, төсбелгіде береміз. Тек қана басты мына білімді жақсылап меңгеру қажет. Өзіміз үшін меңгеруіміз қажет бірінші орында. Әйтпесе өмір бойы аурудан көз ашпай өтеміз ба? Көп шәкірттерім айтады, дәрі дегенді ұмыттық. Дәрі деген ұмыттық. Бір шәкірт айтады, мен қонаққа барсам да бір пакет дәрімді алып жүремін дейді. Давлениесі бар, асқазаны бар, анаусы бар, әрқайсына таблетка ішіп отыру қажет. Ішпесе болмайды. Қазір соны ұмыттым дейді. Ұмыттым дейді. Аптека дегенді мен ұмыттым дейді. Мен қуандым. Қуандым, Аллаға шүкір. Әйтпесе жыл сайын қаншама дәрі алып, қаншама ақша шығын болатын еді. Ал ол бір рет ақшасын төледі, курсқа өмір бойы енді рахаттанып өтеді. Плюс балаларына көмектеседі, немересіне көмектеседі. Дұрыс па? Вот. Енді та қандай нәрсеге қолдануға болады? Түйсіктің қызметін біз тағы мына неге қолданамыз? Қарым қатынасқа қолданамыз. Мысалы, кімде қазір күйеуімен, жұбайымен қарым қатынас нашар болып жатыр? Қол көтересіздер ма? Кімде? Кімде күйеуімен, давайте жаңа 5 деген санды қойдық, 1 деген санды қойсыншы. Өзінің жаңағыдай жұбайымен, отбасы мүшелерімен, ата енесімен, тағы кім бар? Көрші қоңсы, проблема, қарым қатынаста проблема, бір деген санды қойсыншы, бір деген. Туысқандармен дейді міне. Жазсаңыздар болды, бір, и кіммен нашар болып жатыр? Құдаңыз бар ма? Бір бауырыңыз бар ма? Дұрыс емес қарым қатынас. Омен бір еркін, ашық жарқын сөйлесе алмайсың. Қасында отырсаң ашуың шығады, жының келеді.
ренішін шығады, кек алғың келеді да, немесе ол тістеп сөйлейді, шыдай алмайсың да. Осы жерде біз түйсікті қолдана отырып ол адаммен қарым қатынасты жақсартуға болады. Көрдіңіз ба? Тағы қайда қолдануға болады? Қаржы мәселесін шешуге қолдануға болады. Ақша мәселесін шешуге қолдануға болады. Көрдіңіз бе? Ақша, қаржы мәселесі бар ма? Кімде бар? Үш деген санын қойсын. Үш деген санды қойсын. Кімде ақша, қаржы мәселелері бар? Ақша қалай келеді, солай кетеді мысалы. Қанша тапсам да минусқа кіре беремін. Иә? Қарыз жабу үшін қарыз аламын. Ақша сақтай алмаймын. Сақтағанын бәрін біреуге беремін. Ол қайтармайды ақшаны. Бар ма осындай мәселелер? Үш деген сан қояйық. Бір нәрсеге жинаймын деймін, жиналмайды ешқашан. Алданам, ұрлап кетеді, алаяқтар алып кетеді. Міне осы мысалы, бұл нәрсе қайталанып жатыр ғой өмірімізде, иә? Болды, мен енді жинаймын деп шешім шығарамын да, бірақ қайтадан фу жоқ болып кетеді. Алдында бір шәкірт айтады, мен умраға барамын деп ақша жинаймын дейді да. Міне енді жиналды, енді барам деген кезде бір туысымен бір нәрсе болады да, соған бір беріп қоямын дейді. Міне енді тағы да ақша жинаймын дейді. 1 миллион, 2 миллион, 3 миллионға дейін ақша жинадым дейді. Әр жинап енді барайын деген кезде бір нәрсе шығып қалады да, соған беремін дейді ол. Вот, ол жайдан жай емес, оның артында бір себеп бар. И ол кісімен сөйлесіп отырып, артындағы себебін анықтап алдық. Не арқылы? Түйсік арқылы. Түйсік арқылы анықтап алдық. Көрдіңіз ба? И ол түсінді, осы екен ғой деп. Аха, деді да. Міне біз ішкі түйсік арқылы қазіргі қаржы мәселеміздің себебін анықтап емдей аламыз да. Өзім емдедім. Нәтижесін так айтам мен. Нәтижесін мен 2-3 айдан кейін көрдім. Мен 16 жылдары университеттен шықтым, сосын жеке кәсіпкерлікпен айналыстым. Бірақ айлық табысым 200 мыңнан 250 мыңнан аспайды ары қарай. Анан істеймін, мынан істеймін, аспайды, аспайды, аспайды. Сөйтсем менде қаржыға байланысты үлкен бір негативті наным сенім бар екен. Соны емдедім, өңдедім. 2-3 айдан кейін алғашқы нәтижесін көрдім. Айлық табыс 3 есе өсті. 3 есе өсті. Кімде айлық табыс қанағатсыздандырады? Кім өзінің айлық табысына қанағаттанбайды? Қанағаттанбау, өзіңіздің айлық табысыңызды қанағаттанбау, ол ненің белгісі? Ол бейсаналы түрде мен түсінемін, менің потенциалым бұдан да жоғары. Бірақ мен іштей сол нәрсеге қанағаттанбай жатырмын. Неге? Өйткені бір нәрсе мені өзімнің бір ішкі нем бар. Ақшаға, қаржыға байланысты ішкі бір негативті сценарийлер болуы мүмкін. Мысалы, көп ақша тапсам мен бұзылып кетем деген секілді. Сол нәрсені де түйсік арқылы таба аламыз ғой біз. Түйсік арқылы тауып, дәл қазір менің табысымның өсуіне не кедергі болып тұр дегенді тауып, соны өңдеп емдей аламыз. Сонымен түйсік арқылы біз қанша мәселені шешіп тастадық? 5 мәселені шешіп тастадық қой. Вот ана. Түйсік арқылы біз Алланың беріп жатқан белгілерін оқи аламыз. Алла Тағала маған мына ситуация арқылы, мына адам арқылы, мына болып жатқан жағдай арқылы, мынау белгі арқылы не айтып жатыр, мына сезім арқылы не айтып жатыр деп түйсіктен сұрау арқылы оны да анықтай аламыз. Алтауы болды ма сонда? Айта берсем айта беремін негізі. Түйсіктің функциялары өте көп. Өте көп. Мен әлі тереңіне жете алмай жатырмын. Түбіне жеткен жоқпын. 2008-ден бері зерттеп келемін. Иә? Әлі түбіне жеткен жоқпын мен. Сондықтан мен әлі зерттей беремін, зерттей береміз. Біздің орталық әлі зерттейді. Не бір түрлі зерттелу жасап жатыр. Аллаға шүкір. Сондықтан біздің қатарымызға ертерек қосуларыңызды сұраймын.
тезірек шәкірт болып, осы түйсікті меңгеріп, өзіңізге, отбасыңызға, қоршаған әлемге жаймен-жаймен үйретуіміз қажет мына нәрсені. Тезірек, көбірек үйретсек, тезірек, жылдамырақ бақытты, бай, қуатты қоғамға айналамыз. Бақытты, бай, қуатты қоғамға айналамыз. Болашақта бәрі осыған келеді. Болашақта мына телефон болмайды деп ойлаймын. Өйткені әр адам өзінің түйсігімен байланысқа шығып айта беретін болады, сөйлесе беретін болады. Бірақ оған дейін әлі не бар? Уақыт қажет. Сіз біз болып көбеймесек, осы нәрсені көбейтпесек, істемесек, оған бүгін ертең жете алмаймыз. Окей. Ал енді бисмилла бастайық, практика көшейік. Төменде нөмір жазып қойдым, 8702-408-3606. Бұл тек қана тікелей эфирде ғана қолданылады, тікелей эфир барысында ғана қосылады, басқа уақытта бұл өшіп тұрады әдетте. Сондықтан тікелей эфир барысында ғана хабарласып сұрауыңызға болады. Кеттік, қазірден бастап хабарлассаңыздар болады, 702-408-3606. Осы нөмірге хабарласып, түйсік арқылы сіздің мәселеңіздің себебін анықтап көрейік. Окей? Алғашқы қоңырау. Саламатсыз ба? Ар жақты өшіріп қою қажет. Ар жақты өшіріп қою қажет. Ей! Алло. Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қош келдіңіз. Қош көрдік. Атыңыз кім болды? Қайдан боласыз? Немен айналысасыз? Есімім Айкүл, Семей қаласынан. Не дейді? Семей қаласынан. Семей қаласынан. Атыңыз кім? Айкүл. Маған қайта-қайта звондап жатыр. Уже менде эфир адам бар, сондықтан звондаудың қажеті жоқ. Айкүл дедіңіз ба? Айкүл. Айкүл. Все, окей. Ал, қош келдіңіз Айкүл ханым. Ау. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қандай сұрақ, қандай мәселе? Қандай мәселеңіздің себебін анықтағыңыз келеді? Жаңа біз айттық қой, бірнеше. Менде проблема по-женски ғой. Өмір бойы күйеуге шықтым, сол беті уже 20 жыл болып кетеді. И осы міне 2-3 ай болды, ғұмырым құтылды оған. Өмір ауырмайтын, ғұмырым құтылды. Ғұмырыңыздың оң жағы ма, сол жағы ма? Сол жағы. Сол жағы, иә. Қандай симптом, қандай диагноз қойды? Киста деді. Киста. Ол жақында басталды дедіңіз, иә? Ол я міне 1-2 ай болды. Мен январда 2-ші операция по-женски барып киста болды, мен Ещенков уже вторая операция. И вот содан кейін омырауым басталды ғой. Ал неше женский жақ, қандай диагноз? Опять же, киста прав, бірінші 2001-де левого яичника болды. Енді 2024-те правого яичника болды. Киста, екі операция. И екі айдан кейін вот омырау. Түсіндім. Это знак, тоже знак. Да, вот понять не могу, қандай знак, не, почему по-женски у меня постоянные проблемы. Тұрмыстасыз ба? Ау? Тұрмыстасыз ба? Иә. Yeah. Окей. Жақсы. Бұрын соңды түйсікке шығып көрдіңіз ба? Түйсікке сіздің не дейміз, эфирларыңызды көріп шығам ғой. Бірақ өзім тепейтін секілдімін. Оған практика қажет. Өзіңізбен өзіңіз байланысқа шығу үшін оған практика қажет, үйрену қажет. Эфирде, иә, мен сізді жетелеп отырамын. Сол кезде оңай жеңіл шығуға болады. Онда қайсын аламыз қазір? Қайсыдан бас, қайсы сіз үшін өте маңызды болып тұр? Наверное, омырау. Омырау маңызды болып тұр ма? Оң жақ дедіңіз, иә? Сол жақ. Сол жақ омырау. Окей. Дайынсыз ба? Иә. Yeah. Құрметті оқырмандар, көрермендер, кімде омыраумен мәселе бар, сіздер де қазір осы жаңағы
Айкүн дедіңіз иә? Айкүміс. Айкүміс ханым арқылы сіз де өзіңізден себебін анықтай аласыз. Окей? Біз қазір түйсік арқылы осы омыраудағы кистаның артындағы себебін анықтап көрейік. Дайынсыз ба? Бәрекелді. Онда отырамыз. Отырсыз ба, әлде тұрсыз ба? Отырмын. Отырсыз, иә? Онда еркін отырамыз. Еркін отырамыз, көз жұмамыз. Терең мұрынмен демаламыз, ауызбен шығарамыз. Асықпаймыз. Тағы да терең мұрынмен жәймен дем аламыз. Жәймен ауызбен дем шығарамыз. Дем алып, дем шығарған сайын тәнімізді, ойымызды, жан дүниемізді босатамыз. Бостаймыз, барынша бостаймыз. Тағы да жәймен, мұрынмен терең дем аламыз. Дем алған кезде жұмулы көзбен жоғары қараймыз. Дем шығарған кезде жұмулы көзбен төмен қараймыз. Бүкіл концентрация, фокус, зейін өзімізде болсын. Демде болсын. Жан әлемінде болсын. Өзімізді бір еркін судың бетінде қалқып жатқан жапырақтай сезінейік. Енді қазір осы омыраудағы кистаға жауапты ішкі түйсігімізбен байланысқа шығып көрейік. Дайынсыз ба? Менің артынан іштей қайталасаңыз, менің оң жақ омырауымдағы кистаға жауапты ішкі түйсігім менімен саналы түрде, сана деңгейінде байланыс жасауға дайынсың ба? Егер дайын болсаң, маған белгі бер. Кімде сол жақ болса, сол жақ деп айтамыз. Оң жақ болса, оң жақ деп айтамыз. Қайталаймын, менің оң жақ, иә, сізде? Сол жақ. А, сол жақ. Менің сол жақ омырауымның пайда болған кистасына жауапты, кистаға жауапты ішкі түйсігім менімен саналы түрде, сана деңгейінде байланыс жасауға дайынсың ба? Егер дайын болсаң, мен түсінетіндей, мен сезетіндей белгі бер. Мен түсінетіндей, мен сезетіндей белгі бер. Күтеміз. Жай ғана күтеміз. Өзімізді сырттай бақылап отырамыз. Белгі қандай болады? Тербетіп жатыр мен алдыға артыға. А, уже тербетіп жатыр, иә? Белгі не тербетеді, не вибрация болады, не есінейді, не тітіркенеді, не ауыратқан жер арқылы белгі береді, немесе та сондай. Сізде денеңізді алға артқа қимылдатты, солай ма? Супер, молодец, ішкі түйсігімізге рахмет айтайық. Айттық па? Иә. Yeah. Молодец. Енді келесі сұрақ. Дайынсыз ба? Иә. Yeah. Молодец. Менің ішкі түйсігім, жауап бергеніңе рахмет. Келесі сұрағыма жауап берші. Мен осы омырау ауруын, омырауымдағы кистаны, сол жақ омырауымдағы кистаны қандай ойыммен, сөздеріммен,
эмоцияларыммен, сезімдеріммен, амалдарыммен, жағдайлармен тудырдым. Қайталап айтам. Іштей айтсаңыз болады. Менің ішкі түйсігім, мен осы сол жақ омырауымда кес таны, қандай ойларыммен, қандай сөздеріммен, қандай амалдарыммен, қандай сезімдеріммен, қандай эмоцияларыммен, қандай жағдайларыммен тудырдым. Терең дем аламыз, жай мен мұрынмен и жай мен ауызбен дем шығарамыз. Күтеміз, жай ғана күтеміз. Бірінші келген ой, сөз, сезім, жағдай сол жауап болады. Недовольство. Қалай? Қаттырақ айтасыз ба? Недовольство, ашуланып жүру. Ашулану, недовольство. Не нәрсеге? Кімге? Кімге, неге? Ішетін адамдарға. Ішетін адамдарға. Аха. Окей. Окей. Нақты бар ма бір персонаж, адам? Бар. Әлде Это общий ма? менің бұл проблемам, глобальный проблемам. Аха. Кімге? Жолдасым. Жолдасым. Жолдасымның ішкеніне мен ашуланамын, иә? Ашуланам не? И недовольна болам. Не. Супер. Құттықтаймын. Біз себепті анықтадық. Аққұмыс ханым. Енді не істейміз Рахмет. енді? Дальше солай жүре береміз ба? Недовольны болып, ашуланып ол кісіге. Жоқ, наверное, надо принять. Нені? Ішкенін. Қабылдай аласыз ба? Қабылдағым келеді, бірақ не Ну вот. получается. Неше жылдан бері қабылдай алмай жүрсіз? 2001-ден бері ме? Жоқ, уже бір 5-6 жыл болған шығар. 5-6 жыл. Сіз... сізде не екен? Омырау екен ғой. Мен жаңа нені ойлап кетіппін ғой. Жаңағы миома ма еді? Яичник. Мен соны ойлап кеттім. Кешірім сұраймын. Аха, вот. 5-6 жылдан бері мен ашуланып жүрмін. И жаңа недовольный болып жүрмін. И сол жаймен уже менің омырауымдағы кистаға айналды. Дұрыс па? Вот. Ол сезімді жеткіздік па біз күйеуімізге? Жеткіздім, бірақ ұрсып ашуланып. Жеткіздіңіз. Қалай жеткіздіңіз? Қай уақытта жеткіздіңіз? Ішпегенде ма? Или жаңағы... Ішпегенде де алдыңғыны мысалы ішпегенде айттым. Не деп айттыңыз? Маған айтып көріңізші. Қалай айттыңыз? Тура солай айтсаңыз маған. Мысалы, иә, қазір екеуміз ғана ғой, балалар уже өтіп кеткен, ешкім жоқ. Соны күнде кешке жақын өзімен өзі отырады да шет. Сосын мен айттым, сен менімен бөліспейсің, мен бар екенімді вообще мүлдем ұмытып кеттім. Одан да жалғыз өзің тұра бер, онда мен қинамай деп. Солай. И қай жерінде сезім бар бұл жерде? Қай жерде сезім бар? Иә. Сіз жеткіздім дедіңіз ғой сезімді. Білмеймін, обидамды жеткіздім әйтеуір. И қай жерінде абидаңыз бар? Мен естімедім сізден абиданы. Маған ол ұнамайды. Не Мысалы, ұнамайды? менің көңілімнен шықпайды, мен сразу ашуланып ренжіп қаламын. Енді не үшін маған сезімді жеткізбей жатсын? Мен мысалы әлі сізден сезімді алған жоқпын. Күйеуіңіз ретінде егер тыңдаған болсам, мен сізден сезімді сезінген жоқпын. Мен сізден тек қана сынау, кінәлау, айыптау,
ұрсуды сезіндім. солай ғана жеткіземін да мен. Ол сезім жеткізу емес қой жаным ау. Значит, сезім жеткізе алмаймын мен өзі. Тәкаппарлығымды сындыра алмаймын да. Иә, тәкаппарды сындыру қажет емес бұл жерде. Бұл жерде сезімді жеткізудің алгоритмін білу қажет. Білесіз ба оны? Кешірім сұраймын деп па? Иә. Құрметті оқырмандар, мысалы, қазір ғана маған ханым сезімін айтқандай болды енді. Қалай ойлайсыздар, мысалы, сіздер соның күйінде болсаңыздар, қабылдайсыздар ма жалпы ол ішкі әлемін? Ол сіздің күйеуіңіз психолог емес қой? Сіздің айтып жатқан сөздерінің артында қандай сезім бар екенін ол білмейді ғой. Әлде психолог па? Жоға. Психолог болса ішпейді. Психолог болса ішпейді. Сондықтан психологқа байға тию қажет. Дұрыс па? Құрметті жас қыз келіншектер, сіздерге лайфхак. Психологқа тұрмысқа шықсаңыздар болады. Сонда сіздердің сезімдеріңізді оқып алады өздері. Бірақ жақсына шығады, жақсына. Тәрбиелі, иманды дегендей. Жақсы. Давайте үйреніп көрейік. Өйткені бұл сезімді жеткізу бұл ең базалық қабілет. Бұны білмесек, қарым-қатынас, жақсы қарым-қатынас жасау қиын. Келісесіз ба? Иә. Yeah. Окей. Okay. То есть сіздің ауруыңыз, көрдіңіз ба? Не нәрсеге алып келді? Мынау күйеуіңізге деген недовольствоны, сосын жаңағы анау ашуды, ренішті босат деп жатыр. 4-5 жылдан бері жиналған осы сезімдерді босат деп жатыр да. Оны босатпасақ, мына ауру күшейе береді. Түсіндіре алдың ба? Иә. Қазір имитация жасап көрейік. Осы эфирді қайталап көргеннен кейін сатылады, сатылғаннан кейін қайталап көруіңіз қажет. Сөйтіп жазып алыңыз өзіңізге, окей? Әр қадамды жазып алып, бірінші күйеуіңізге ойша айтып үйренуіңіз қажет. Бір апта бойы ойша айтасыз. Сыртынан қарап отырып. Бір аптадан кейін жаймен енді уже ауызша айтамыз. Нәтижесі плюс минус 1,5-2 айдан кейін болады. Өйткені талай әйелдерге осыны үйреттім. Жеке қабылдауға келген кезінде 2008-2009 жылдары, сосын 2015 жылдары үйреткем осыны. Әйелдерге ішетін, бай ішетін әйелдерге үйреткемін. Әйелдер осын жасаған, байлар өздері келіп, кешірім сұрап әйелінен бүгіннен бастап ішпеймін деп сөз берген. Біреулердің байлары ақша тауып кеткен. Өмірінде ақша таппайтын байлар. Біреулерінің байлары жаңа любовницалар болған ғой енді. Олар тастап қайттан маған келген өзінің әйеліне. Вот. Сондықтан бұның тиімділігі өте жоғары. Оны мысалы ұстаз ойша айтам ғой, ол міндетті түрде қасында болу керек па? Жоқ. Көз алдыңызға елестетіп айта берсеңіз болады. Все, хорошо. Немесе фотосына қарап, телефоныңызда фотосы болса, соған қарап айтсаңыз да болады. Алдымен бірінші дайындалу қажет. Жеңістің 80% дайындықта. Дайындықсыз ешқайда барудың қажет жоқ. Дайындықсыз шабудың да қажет жоқ. Бірінші бір апта дайындаламыз. Әбден. Айтып. Содан кейін ауызша айтамыз. Окей? Окей. Кеттік. Бірінші не істейміз? Бірінші рұқсат сұраймыз. Рұқсат сұрап көріңіз бірінші күйеуіңізден. Қалай рұқсат сұрайсыз? Сезімді білдірсем бола ма? Молодец. Молодец. Не деп шақырасыз байыңызды? Жаным. О, молодец, уже жақсы. Сосын дауысты қалай шығару қажет, дауысты? Ақырын мен. Ашуланбай. Нежно. Соны айтсаңыз енді қазір. Жаным. Аха. Сезімді білдірсем бола ма? Аха. Көзбен қайда қараймыз? Көзіне? Қай көзіне қараймыз?
қай көзіне? Екі көзіне? Жоқ, екі көзіне қарай алмайсыз бір сәтте. Бір көзіне қарап қажет. Қай көзіне? Оң ба, Оң сол жақ ма? шығар. Оң Иә, жақ. оның оң көзіне қараймыз. Кез келген еркекпен сөйлесетін кезде оның оң көзіне қарау қажет. Оң көзіне қараған кезде тез байланыс орнатамыз. Сөйтіп дауысты түсіреміз. Дауыс қандай болу қажет? Дауыс жоғары болмау қажет. Дауыс төменгі диапазонмен болу керек. Жаным, сізге ішкі сезімді, ойымды айтсам болады ма деп жылдамдықты түсіру қажет. Жаным, саған ішкі сезімді айтсам болады ма? Шошып кетеді анау. Ойбай, тыныштық болма? Не бүлдірдің? Сонда біз не істейміз? Одан сайын қашырып аламыз. Сондықтан біз біріншіден оң көзіне қараймыз. Мүмкіндік болса қолынан ұстаймыз. Қолынан ұстап, жаным, сізге ішкі сезімімді, ойымды жеткізсем, айтсам болады ма? Қалай, екеуінің айырмашылығы бар ма? Бар. Бар. Вот. И күтеміз, жауапты күту қажет. Ну, әрине, я дейді ол, егер шошып кетпесе. А, я? Не болып қалды? Дейді мысалы. Өте редкі жоқ дейді. Жоқ десе, а, жақсы, қашан жеткізсем болады деп екінші сұрақ қоямыз. Ол айтады, ертең, немесе кешке, қазір қолым бос емес. Иә, мысалы бір нәрсені күтіп отқан болса, телевизор көріп отқан болса, оның фокусы ана жақта. Ол кезде айтуы мүмкін жоқ, онда сұраймыз, қашан, қашан білдірсем болады, қашан өз ішкі бір ойым бар еді, соны айтсам болады дейміз. Ну, екі сағаттан кейін или там кешке қарай дейді. Окей, рұқсатын алдық, дұрыс па? Иә. Иә деді. Все, оның жүрегі ашылды. Рұқсат деген сөз оның жүрегін тоқылдату. Жүрек ашылды. Енді бізде негативті сезім ғой. Негативті сезім айтатын болсақ, міндетті түрде кешірім сұраймыз. Алло? Есіңізде ме? Иә, тыңдап отырмын. Вот. Қалай енді кешірім сұрайсыз? Келесі екінші қадам. Білмеймін, қалай кешірім сұрайсыз? Сезімді білдірсем бола ма? Оны айттық. Ол иә деді. Сосын дальше не дейміз? Білмеймін, үшеуіңе қарсы болғаным үшін кешірім сұраймын. Вообще оны қозғамаймыз. Оның территориясына кірмейміз. Сен ішесің, сен сөйтесің, сен мас боласың, сен боқтайсың, сен үйтесің, бүйтесің. Ол қайттан жүрегінен қуып шығады сізді. Қалай сын айтамыз? Естеріңізде болсын, жандарым. Сын айтылған кезде, айыптаған кезде, кінәлаған кезде оның жүрегінен қуылдыңыз деген сөз. Ол кезде сіз оның жүрегінде жоқсыз. Сондықтан біз жүрегіне кіргеннен кейін өзімізді қуып шықпайық. Өзімізді қуып шықпау үшін оймен де тілмен де оны кінәламаймыз, сынамаймыз. Артық айтып қойсам кешірім сұраймын деп па? Жоқ, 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 олай емес. Бірінші былай айтамыз, екінші қадам былай. Мен сізден алдын ала кешірім сұраймын. Қайталаймыз. Мен сізден алдын ала кешірім сұраймын. Тем қайда? Дауыс қайда? Мен сізден алдын ала кешірім сұраймын. Тағы да екесе не баяу жасайық жылдамдықты. Мен сізден алдын ала кешірім сұраймын. Пауза жасаймыз сосын. Мен сізден алдын ала кешірім сұраймын. Себебі мен сізге бірнеше уақыт бойы ренжіп келдім. Ашуланып келдім.
бірнеше уақыт бойы ренжіп келдім, ашуланып келдім. Сосын тағы қандай еді? Недовольный болып келдім. Недовольная болып келдім. Қазақшасы қандай ол? Недовольный. Недовольная. Недовольная деген ол көңіл толмау ма? Көңілім толмай келді, иә? Көңілім толмай келді. Кейбір сіздің іс-әрекеттеріңізге. Кейбір сіздің іс-әрекеттеріңізге. Иә, адамның өзін айтпаймыз, әрекетін айтамыз. Сол кезде оған тиіспейміз. Окей дейді, аха, ол сосын ойлана бастайды. Так, не нәрсе екен ол, қандай іс әрекетім екен деп. Біз сосын одан сайын не жасаймыз? Одан сайын жүректің ішіне одан сайын кіру үшін Алланы қосамыз ортаға. Қарым қатынаста Алланы қосқан кезде ол мәселені Алла шешеді. Негізі біз шешпейміз. Алла шешуші. Сондықтан ортаға Алланы қосамыз. Осы жерде Алланы қосу қажет. Қалай қосамыз? Алланың разылығы үшін. Жоқ. Қалай қосамыз? Бұл сезімдерді кім тудырды? Бұл сезімдерді Алла тудырды. Дұрыс айтасыз. Бұл сезімдерді Алла тудырды. Мен емес. Мен емес. Алла тудырды, мен емес. Және осы сезімдерді сізге жеткізуімді қалайды. Және осы сезімдерді сізге жеткізуімді қалайды. Осы ішімдегі, көңілімдегі жылдар бойы жиналған сезімді сізге жеткіземін. Осы ішімдегі жылдар бойы жиналған сезімді сізге жеткіземін. Барынша сезініп айтамыз. Айттық, иә? Терең демал, дем шығарамыз. Мен сізге алғыс айтамын. Мен сізге алғыс айтамын. Сіз тек себепкер болдыңыз. Сіз тек себепкер болдыңыз. Менің өзгеруіме. Менің өзгеруіме. Өйткені Алла маған осы сезімдер арқылы белгі берді. Белгі берді. Осы сіз осы қандай белгі бергенін түйсіктен сұрап аласыз алдын ала. Дәл қазір сұрап көрейік. Сол белгілерді айтамыз күйеуімізге, байымызға. Сөйтіп алғыс айтамыз, болды. Все. Ол үшін алдына сезім арқылы Алла қандай белгі бергенін біліп алуымыз қажет. Өйткені сезім білдіріп жатқан кезде біз сұра алмаймыз ол түйсіктен ол кезде. Ыңғайсыз болады. Сондықтан алдын ала дайындалып аламыз. Қандай белгі берді маған, қандай сабақ үйретті, оларды қабылдау қажет болсын. Дайынсыз ба? Иә. Менің ішкі түйсігім. Ашу сезімі ғой, ашу сезімі, көңіл толмау сезімі арқылы Алла маған қандай белгі берді? Алла маған қандай белгі берді? Ескерту ма, сабақ па, әлде сүйінші ма? Ескерту ма, сабақ па, әлде сүйінші? Ескерту? Ескерту. Тек қана ескерту ма? Рахмет айтамыз шүкір түйсігімізге. Енді сұрап көрейік. Қандай ескерту берді маған? Қандай ескерту берді? Қандай ескерту берді? Бірінші қандай ой келді, сол жауап болады. Денсаулық дейді. Денсаулық. Не ол? Денсаулығымды күттеп жатыр ма? Әлде қалай? Өзіне көңіл бөл деп жатыр ма? Денсаулығыңды ойла деп жатыр ма? Ашуланба деп қой.
Қалай? Нервімді күттеп тұрған жара ашуланба дейді. Аха. Өзіңді күт, денсаулығыңды күт. Аха. Яғни күйеуіңіз арқылы өзіңіздің денсаулығыңызды күт деп белгі беріп жатыр, ескерту беріп жатыр, солай ма? Супер, қабылдайсыз ба ескертуді? Қабылдаймын. Терең дем аламыз. И дем шығару барысында қабылдаймын. Қабылдаған кезде ерекше жеңілдік болады. Жеңілдік сезім болады. Болды ма? Иә. Круто, молодец. Енді осыны айтамыз байымызға. Жетсеміз жаңағы біз келесі этапқа келдік қой. Там жаным, сізге рахмет айтамын. Алғыс айтамын. Алла сіз арқылы маған ескерту берді. Денсаулығыңды күт. Өзіңді күт. Там өзіңді бағала деген секілді белгі берді, сабақ берді. Сізге рахмет. Все. Алғыс айтып, жүрегінен шығып кетеміз. Болды, оның жүрегінен алғыс айтып шыққаннан кейін оның жүрегі сізге ашық болады ғой. Жаймен-жаймен ғашық болады. Біраз уақыттан кейін тартылады сізге. Неге? Өйткені оның жүрегін ашып кеттік қой. Болды, оның жүрегі сізге тартыла береді. И осылай біз оның жанын емдейміз. Өзіміздің жанымызды емдейміз. Бірінші. И ана кісінің жанын емдейміз. И біраз уақыттан кейін келеді. Жаным, болды, бүгіннен бастап арақ тастаймын. Все. Жасауға болады ғой. Болады. Әлде ары қарай ауырып жүре береміз ба? Кистаны үлкейтіп? Жоқ. Вот, дұрыс айтасыз. Сондықтан сезімдерді жеткізбесек уақытында осылай көркем түрде. Ерте ме кеш пе бұл ауру тудырады осылай. Аурудың артында 80-90% кез келген аурудың артында тұншыққан сезімдер мен эмоциялар. Иә. Yeah. Егер қазір осы сезімді жеткізсек күйеуімізге, байымызға. Болды. Кистаның себебі жойылады, емделеді. Все. Әмин. Рахмет. Сосын ауруға рахмет айту қажет. Өйткені ауру арқылы сіз күйеуіңізбен қарым қатынасты алдағы уақытта түзеуіңіз мүмкін. Мысалы, ұстаз, менде енді екі жақтан да екі киста болды ғой, по-женски. Оны да осылай осылай емдеуге болады. Иә, бірақ ол кісі уже өмірде жоқ. Ішер сетпейді. Ойша жеткізіп, артындағы жа сабағын алып, қабылдап, рахмет айтып босатамыз, и все. Жақсы, рахмет. Енді осы нәрсені күнделікті практика ретінде қолдануды қалайсыз ба? Иә. Yeah. Мен сіз ақ. Мен қазір сізге көмектестім. Сізді жетелеп yeah. отырдым. Бірақ мен сіздің қасыңызда 24 сағат емеспін ғой. Иә, yeah, бәрін жазып аламын да, күнделікті практика жасап отырамын. Иә, yeah, бірақ ол сіз қазір тек омырауға жасай алдыңыз. Оның өзінің ережелері бар. Оның өзінің тәртібі бар. Сол тәртіпті, ережені жақсылап меңгеру қажет. Оны әрине біз курста береміз. Сондықтан алдағы уақытта қалай болса да курсқа қатысу қажет. Иә, ол ойда бар, планда бар. ПСП курсына. Міндетті түрде.
баға арзан кезде. Қазір баға қанша? 30% арзан болып тұр курстың бағасы. 30-шы сәуірге дейін 30% жеңілдікпен тұр да. Дереу-дереу соған бүгін ертең тіркеліп алу қажет, қалай болса да. И біз ол жерде біз бастан бастап аяққа дейін сыртқы ішкі органдарды өтеміз психосоматикасын. Кестік па? Жақсы, Астанаға дұғай селем. Астана едіңіз ғой? Семей. А? Семей. А, Семей. Семейге дұғай селем. Шығыс Қазақстан. Аха, рахмет. Жақсы, жақсы. Ем болсын. Рахмет. Ем келгеннен кейін бір айтып қоярсыз. Иә? Сау? Ем келгеннен кейін бір айтып қоярсыз деймін. Жақсы, жақсы. Шығамын ғой. Эфиріңізді жібермеймін, мен қарап отырамын. А, жақсы, сау болыңыз. Сәттілік. Сау болыңыз. Міне, Аллаға шүкір, қанша 34 минутта Алланың қалауымен шешілді. 5 жылдық мәселесін 34 минутта Алланың қалауымен шешілді. 34 минутта. Егер осыны дальше практика енгізетін болса, қаншама жылдық мәселелерін шеше алады мына кісі. Бірақ ол үшін мен бұл кісіні жетілеп отырдым. Көрдіңіз ба? А бірақ бұны менсіз-ақ жасауға болады. Менсіз-ақ кез келген қалада, мемлекетте отырып жасай беруіңізге болады. Қаншама органдар бар бізде қабылып жатқан. Әрқайсысына бөлек жасауыңызға да болады. Сондықтан ең алдымен осы денсаулықты реттеуіміз қажет. Қанша жерден бай болғанмен де, деніміз сау болмаса, ол байлықтың дәмін сезіну өте қиын. Бала шағаның қызығын көру өте қиын. Төсек тартып жатқан кезде қайдағы саяхат, қайдағы бала шаға, қайдағы көлік, бәрі бес тиын боп қалады. Бірінші орында деннің саулығы. А деннің саулығы ол жанның саулығынан басталады. Сол себепті ең алдымен осы жанымызды емдеуіміз қажет. Бұл кісінің жаны не болды? 5 жылдан бері ашу, реніш, көңіл қалу. Соның барлығы жанды улап жатыр да. Жаны уланғаннан кейін не болып жатыр? Уже тәні белгі беріп жатыр. Тән қасарысып жатыр. Ауру, тәннің ауру, ол негізі тәннің қасарысуы, қарсылық білдіруі. Сен бір нәрсені дұрыс жасамай жатсың. Өзіңе назар аудар. Соны өзгерт. Өзіңді өзгертпесең, ешнәрсе өзгермейді. Сырттан ешнәрсе өзгермейді. Вот. Құрандағы аят. Қайсы бір қауым өзін өзгертпейінше, Алла оның жағдайын өзгертпейді. 13-ші сүре, 11-ші аят. 13-ші сүре, 11-ші аят. Қайсы бір қауым өзін өзгертпейінше, Алла оның жағдайын өзгертпейді. Сондықтан біз алдымен өзіміздің ішкі жан әлемімізді өзгертуіміз қажет. Так, курсты қалай қайдан алуға болады? Мен сіздерге қазір мына жерге нөмір жазамын. Осы нөмірге WhatsApp-қа жазуларыңыз қажет. Кәмшатқаным барсыз ба? Жазересіз ба мына жерге? Кәмшатқаным барсыз ба? Бізде психосоматолог практик деген курс бар. Бұл өте керемет курс. Бұл курстардың курсы. Бұл жерде мен сіздермен 16 жыл бойы жиналған тәжірибемнің қаймағымен бөлсем. Мына болады ғой, ана сүттің қаймағы ше, бетте қаймағы. Ең тәттісі ғой, ең тәттісі, құнары, мәні, мағынасы осы қаймағында ғой. Сізге 16 жыл бойы мен сияқты бас қатыру қажет емес. Мен сияқты пәленше мың адаммен сессия жүргізу қажет емес. Мен сізге уже өзімнен өткізіп, дайындап қойып қойдым, жүйелеп, қадам-қадаммен. Осыны меңгеріп алсаңыз, алдымен өзіңізге көмектесесіз. Біріншіден. Екіншіден отбасыңызға көмектесесіз.
үшіншіден қоршаған әлемге, қоғамға көмектесе аласыз. Мен сияқты жаңа түйсікпен жұмыс жасадық қой, сізде басқа адамдардың түйсігімен жұмыс жасау арқылы олардың ауруын емдеуге көмектесе аласыз. Міне, Кәмшат ханым жазды, бекітіп қойдым. ПСП мамандығын игеріп, ПСП деген сөз психосоматолог практик деген сөз. Так, мынау ашылмайды ау деймі? Мен ашылмай адым. Игеріп, өзіңе өзгеге көмектесу арқылы рухани байлықпен айына 1000 доллар бастап табыс табу мүмкіндігін ашасыз. Толық ақпарат WhatsApp-қа. Осыны қысқартып жаза аласыз ба, Кәмшат ханым? PSP 6.0 старт 23.05 и бронь осы нөмір WhatsApp-қа деп. Курс Zoom-мен өтеді. Сабақтар сақталады, аудио-видео нұсқа сақталады. Сіздерге оны жібереміз. Ол сіздерге сақталады. Курс біткеннен кейін де сақталады. Иншалла. Сосын біздің орталықтың атынан сертификат беріледі. Төсбелгі беріледі. Куәлік беріледі. Курс біткеннен кейін де сіздер бізбен бірге байланыста боласыздар. Бізде PSP клубы бар. Осы клубтың мүшесі боласыз. Біз кеше Шымкентте сол PSP клубы семинар ұйымдастырды. Сол жерде біз 2 сағат бойы, 2 сағат бойы ма? 2 жарым сағат бойы жаңа білім, жаңа тәжірибе алмастық. Осындай онлайн, офлайн форум, семинар, тренинг ұйымдастырып отырамыз. Ретриттер ұйымдастырып отырамыз. Ол клуб мүшелеріне тек қана клуб мүшелеріне арналған. PSP клуб мүшелеріне арналған. Бітіргеннен кейін де бізбен бірге боласыз деген сөз ол. Иншалла. Терапия қабылдау бар ма? Осы жерде үйретеміз, осы PSP курсында үйретеміз. Қалай жеке қабылдау жасаймыз? Қалай жеке терапия жасаймыз? Соны үйретем. Мен өзім қабылдамаймын. Мен қазір шәкірттерге жіберем. Маған звондайды. Бірнеше адам звондайды. Аптасына, күніне. Мен оларға осы PSP-ны бітірген шәкірттердің тізімін жіберем. Өз қалаңыздан тауып, хабарлассаңыз болады деп. Нөмірді менен алдыңыз десеңіз болды. PSP деген психосоматолог практик деген сөз. Курс неше ай? Курс 3 ай болады. 3 ай. Аяқ негесіне береді? Оны да мен айтып қойғам. YouTube каналымда Алмас Ақын аяқ аурулары десеңіз шығады. Аяқтың психосоматикасын айтып қойғам. Сұрақтан десеңіз болады. Жалпы психосоматикаға байланысты мен сіздерге Валерий Синельниковтың «Возлюби свою болезнь» деген кітабы бар. Өз ауруыңды сүй. Осы кітапты алуды ұсынам. Сол кітапте бастан бастап аяққа дейін барлық органдардың ауруларын жазып берген. Сол жерде біле аласыз. Бірақ сіздерге айтайын, психосоматиканы білгенімен түк пайдасы жоқ. Просто білесіз болды. Одан ешқандай пайда болмайды. Бұлай түбін емдемесек, пайдасы жоқ оның. Жай әшін біліп жүріңізге болады, бірақ білгеннен ол емделіп кетпейді. Білгенімізбен емделмейді. Практика жасау қажет ол үшін. А практиканы меңгеру үшін оны жақсылап тәжірибелі маманнан оқу қажет. Білетін маманнан оқу қажет. Шынмен де адамдарға көмектескен, өзіне көмектескен адамдардан оқу қажет. Міне-міне жазып қойды Кәмшат ханым. Дәл қазір жазасыздар ма? Мына төмендегі нөмірді скриншот жасап аласыздар ма? 8707 679 8140 707 679 8140 679 8140 Кәмшат ханым, WhatsApp-қа жазамыз. Бұрындап қоямыз. Дәл бүгін ертең бұрындап қою қажет. Осы нөмірге жазып. Қазір 30% жеңілдікпен тұр курстың бағасы. 30% жеңілдікпен жанымау. Мұндай тур осындай білімді беретін, осындай тәжірибені үйрететін
курс жоқ. Қазақ тілді айтайын сіздерге. Қазақ тілде мен сияқты 16 жылдық тәжірибесі бар эксперт, 16 жылдық тәжірибесі эксперт мынандай бағаға үйретіп атқан жоқ. Жоқ, таппайсыздар. Оған мен 100% гарантия беремін. Енді бар кезімде қолданып алсаңыздар жақсы болады. Ертең айтып отырасыздар, кезінде мен Алмас ағынан оқығанмын деп. Вот. Тәжірибе өте маңызды. Біреуде бір жыл ғана болуы мүмкін, біреуде екі жыл ғана болуы мүмкін. Е? Біреуде үш жыл болуы мүмкін. Мысалы, үш жыл ол үш класс білімі бар десек болады. Үш класстық білімі бар. Енді үш класстық білім мен 16 жылдық тәжірибені арасы жер мен көктей ғой, дұрыс па? Сонда 16 жыл бойы мен бұны үздіксіз дамытып келемін да. И 16 жылдық тәжірибені мынандай баға сату ол почти тегін деген сөз негізі. Тегін. Егер мына білімді мен ағылшындарға сататын болсам, ойбай, доллармен сатамын ғой мен оны. Кемі бір кем дегенде мен бір 10 мың доллар сатын шығармын. Или 5 мың долларға ма. Иә? Сол себепті жандарым сол қазақ тілде айтып жатырмыз, үйретіп жатырмыз. Ақыр үйреткеннен кейін оны алу қажет. Бұл білім инвестиция. Бұл болашаққа инвестиция. Бұл өздеріңіздің болашақтарыңызға, өздеріңіздің отбасыларыңызға, өздеріңіздің мынау келе жатқан балашаға, немере, шөберелерге жасалған инвестиция. Өйткені қазір балалар іштей ауырытыр. Ауырып жатқандар бар. Туласап ауырып жатқандар бар. Ол неден? Көбінесе мынау құрсақтан бастап дұрыс білімнің болмауы. Дұрыс тәрбиенің берілмеуі балаға. Ол да әсер етеді баланың денсаулығына. Ең бірінші анасының денсаулығы әсер етеді. Кім өзінің болашақта сау бала қалайды, сау немере қалайды? Кім қалайды? Жеті деген саны ғой, жеті, жеті. Жет деген санды қоямыз. Курс бағасы қанша? Курстың бағасы, айттым ғой, 30% жеңілдікпен тұр қазір. 30% жеңілдікпен алсаңыз болады. Ол үшін Кәмшат ханымға жазу қажет. Дереу-дереу. Кәмшат ханымға жазсаңыздар, 30-дан кейін баға тағы көтеріледі. Неге? Өйткені біз солай жасап қойғанбыз. Не ғұрлым ертерек тіркелсеңіз, сол ғұрлым жеңілдік бағаға үлгересіз. Міне қаншама адам өзінің баласының, немересінің сау болған қалайды, дұрыс па? Ол сау әке мен сау анадан шығады да. Егер ананың өзі денсаулығы дұрыс болмаса, өзі депрессия, стрессте жүрсе, одан қайтып сау бала туылады. Анасы не сезініп жатыр, оның бәрі бала сезеді ғой. И баланың бойында да ауру пайда болады. Сондықтан жаңа Қазақстан деп жатырмыз ғой, енді жаңа Қазақстан сол ең бірінші жан мен тәннің саулығынан басталады. Түсіндіңіз ба? Сондықтан қашанға шейін сұрайсыздар мысалы, ананың психосоматикасы қандай? Қазір мысалы біреудің тікелей эфиріне барып сұрайсыз, мынаның психосоматикасын қандай? Зачем 100 рет сұрағанша бір рет барып істеу қажет и все. Мың рет естігенше бір рет барып көру қажет. Дұрыс па? Курста не айтылады? Айтылмайды, үйретіледі. ПСП курсында үйретіледі. Біз үйретеміз. Үйретеміз, кәдімгі жаңа дағдыны үйретеміз. Қалай мына адамның жанымен жұмыс жасаймыз? Мынау ішкі жанмен жұмыс жасауды үйретеміз. Аурумен жұмыс жасауды үйретеміз. Экземаның себебі, зачем сізге экземаның себебі, жаным, айттық қой жаңа. Пәленшенің психосоматикасы не деп сұраудың қажеті жоқ. Неге? Өйткені оның түк пайдасы жоқ сізге. Білгеннің түк пайдасы жоқ.
Неге? Өйткені білмейсіз ғой, оны қалай емдейтінін білмейсіз, қалай оны өңдейтінін білмейсіз. Білсеңіз бұлай сұрамас едіңіз негізі, дұрыс па? Сондықтан жандарым-ау, бұл нәрсені уақыт бөліп, шай уақытты бөліп жақсылап меңгеріп алу қажет. Өмірдің соңына дейін пайдасы болады. Өмірдің соңына дейін өзіңізге, отбасыңызға, қоршаған ортаға пайдаңыз тиеді иншалла. Онлайн болады бұл. Алматыға келу шарт емес. Онлайн әр бейсенбі және жексенбі күндері болады. Бейсенбі кешке, жексенбі таңертең. Оның аралығында өздеріңіздің ондықтарыңызда сабақ болады. Біз ондыққа бөлеміз. Ондықтың супервизоры болады. Солар сіздерді бақылап, бағыттап отырады. Келістік па? Курс 30% жеңілдікпен қанша тұрады? Айтпаймын. Кәмшат қалман жазсаңыз айтады сіздерге. Жібереді. Жібереді. Алматы адрес қайда? Не аласыз адресті? Бізде онлайн ғой сабақ. Сабақ онлайн. Офлайн емес. Сабақтарға доступ неше ай сақталады? Бізде шектеу жоқ, лимит жоқ бізде. Бізде лимит жоқ. Сабақ өткеннен кейін де қарай бересіз, көре бересіз. Нөмір айтасыз ба? Нөмір айтайын. 8 707 679 81 40. TikTok'қа қарап айтпайсыз ба дейді. Жазасыздар ма мына жерге? Мен білмеймін мына жерде қалай жазатынын. 707 679 679 81 40. Міне, Бағила ханым жазды. Осы нөмірді скриншот жасап алсаңыздар, дереу WhatsApp-қа шықсаңыздар, бүгінгі жеңілдікпен тіркеліп алсаңыздар. Каспиден 0-12 ай бар. Каспиден 0-12 ай бар қазір. Соны алсаңыздар болады. Бүгінгі бағамен. Немесе 3-тен 1-ін төлеп қойып, қалған бөлімдерін жаңағыдай. Қазір мысалы 1-ші айға төлеп қойсаңыздар, қалғанын мысалы 1-ші айдың аяғында екінші айдыкын төлейміз. Екінші айдың аяғында үшінші айдыкын төлейміз. Сөйтіп, үш айға бөліп төлеп алсаңыздар да болады. Кітаптың атауы «Возлюби свою болезнь». Валерий Синельников. Валерий Синельников. Не де бар? YouTube-та аудиосы бар сол кітабының. Сосын Каспи кезетте бар. Каспи дүкенде бар оның кітабы. Солай онлайн заказ берсеңіз де болады. Ол кітап 33 000 рет қайта басылып шыққан. 33 000 рет қайта басылып шыққан деген сөз это круто негізі. Ол әр басылымда Құдай біледі қанша мың кітап шыққан ше. 27 тілге аударылған ғой ана кітабы. Енді ол шынымен де бестселлер деп айтсақ болады. Тікелей эфирге бола ма қосылма? Жоқ, тікелей эфирде тек бір адаммен ғана жұмыс жасаймын. Максимум 2 адам. Бұл жолы бір адам. Каспимен төлеу бар ма? Иә, бар. Каспимен төлеуіңізге де болады. Халықпен де төлесеңіз болады. Жусанмен де төлесеңіз болады. Жусаннан да не бар? Рассрочкалар бар. 12-24 айға дейін рассрочка беріледі Жусаннан. Менде бар ол кітап. Молодец. 1690 теңге екен дейді. Иә, өте арзан. Өте арзан. Все, молодцы. Бәрекелді. Кім тіркелді? Кім PSP 6-ға тіркелді? 6 плюс деңіз. 6 плюс. Кім PSP 6-ға тіркелді? 6 плюс деп жазсаңыздар. 6 плюс. Қазақшасы бар ма? Жоқ, ол кітаптың қазақшасы жоқ, тек орыс тілінде жазылған. Курстың ақшасын курс барысында бөліп төлеуге мүмкіндік бергеніңіз тамаша екен. Иә, ондай мүмкіндік бар бізде. Ондай мүмкіндік бізде бар.
Тағы қандай сұрағыңыз бар? Мен жауап беруге дайынмын. Мені қоса аласыз ба? Жоқ, қоса алмаймын. Келесі эфирде ғана қосам. Бұл эфирде уже жоқ, тек бір адам. Енді ол үшін курсқа қатысу қажет. Курсқа қатыссаңыз, уже сол курстың ішінде практикаға ілінуіңіз мүмкін. Кейде мен өзім практика жасаймын курста. Менің жеке қабылдауым 600 мың теңге болған. Сонда сіз кейде, егер про тарифін алсаңыз, менің практикама ілінуіңіз мүмкін. Ал VIP-ті алсаңыз, онда VIP-те біз постоянно практика жасаймыз. Плюс ол жерде ретрит бар, офлайн, плюс ол жерде бір жеке қабылдау бар менен. Ақшаңыз жетсе VIP-ті алған дұрыс қой. Иншалла. Менде де бар дейді. Ай, бәрекелді. Мен ол кітапта андай ең қалың түрі бар. Бір кітапте 5 кітап бар да. Дискісімен бірге. Дискіде медитация бар. Сонымен бірге алғанмын. Ол кезде мен қателеспесем магистрант едім, или студент едім ба. Сол кезде мен вау, ананың дәмін бір көрген кезде вау болды. Керемет. Керемет. Ол өте қымбат екен. Жоқ, қымбат емес. Бұл қымбат емес. Мына білімді алған шәкірттерден сұрасаңыздар, 99-99% шәкірттер алған біліміне төлеген ақшасы түкке тұрмайтынын айтады. Эфирге шығады ғой шәкірттер. Сол кезде мен сұраймын ғой, түген ашаңыз ақталды ма деген кезде, түкке де тұрмайды деді ол ақшам. Алған білімінің практикасының артында түкке тұрмайды. Неге? Өйткені курс барысында кем дегенде сіздер 20-30 мәселелерін шешіп аласыздар. Кем дегенде. Біреулер 50 мәселесін шешеді. Енді есептеп қарайықшы. 30 мәселе әрқайсы орташа есеппен 20 мың тұрады. Иә, жақсы мысалы психосоматолог практике жеке қабылдауы 20 мың теңге тұрады да. Уже тәжірибесі бар. 20 мыңды 30-ға көбейтсек қанша болады? 600 мың теңге болады. Сіз уже 600 мың теңге пайда алып тұрсыз негізі курста. Ол минимум 600 мың. Ал егер 50 болса ше? 1 миллион. 1 миллион пайда алып тұрсыз да. Онда неге қымбат қымбат деп айтамын мен оны? Мүмкін емес ол, ол қымбат емес ол. Мен түйсім қайта-қайта белгі береді. Мына негізі білімнің құны өте жоғары. Өте жоғары. Бұл қайта арзан болып тұр қазір. Біз уақыт өткен сайын бұның өзінің бағасына көтереміз әлі. Көтереміз. Минимум бұның бағасы миллион болу қажет. Минимум. Минималды баға миллионнан басталу қажет та, бұл курстың бағасы. Бірақ сіздерге біз жеңілдікпен беріп жатырмыз да. Көбірек көрсінші, білсінші, алсыншы деген ниетпен да. Сондықтан жандарым-ау, қымбат деп айтуға болмайды бұл нәрсені. Міне Гүлжан ханым айтып жатыр. Расымен де құнынан қаншама есе құнды білім дейді. Гүлжан ханым өз медик. Түркістаннан. Кеше жазыпты, Құдайға шүкір, табысым пәленше миллион болды деп. Курсқа дейін қанша еді, Гүлжан ханым? ПСП курсқа дейін қанша еді, сізде табыс айта аласыз ба? Үнемі ұйқым қанбайды. Психосоматикасы қандай? Бұл сұрақ менің ойымша дұрыс емес деп ойлаймын. Курсқа келіп барып сұрау қажет ол нәрсені. Иә. Күзембаева Бақыт ханым, рахмет. Курс нөмірін айтып жіберіңізші. Міне ПСП 6, старт 23.05. 23 мамырда бастаймыз бұл курсты. Нөмір жасып қойдық төменде. 707-670-81-40. Курс жалпы не береді? Ауруды жеңуден басқа. Ауруды емдеуді үйренеміз.
қарым қатынасты дұрыстауды үйренеміз, ақша қаржы мәселесін шешуді үйренеміз, плюс адамдарға көмектесуді үйренеміз. Адамдардың ауруын, қарым қатынасын, ақша мәселелерін шешуді үйренеміз. Өзіңіздің қазіргі жұмысыңызға қосымша табыс ретінде осы жердегі білімді қолдансаңыз болады. Иә, адамдарға көмек жасаған өте керемет, өте керемет. Бағасын Кәмшат ханым айтады, Кәмшат ханымнан сұрау қажет. Бағасы қолжетімді болса, бағасы именно қолжетімді болып тұр қазір негізі. Мұндай білімді, мұндай бағаға аламайсыз негізі. Мынандай экспертпен, 16 жылдық тәжірибесі бар экспертпен, иә, рухани ұстазбен, 18 мемлекеттен 12 мың шәкірті бар ұстазбен мынандай бағамен білім аламайсыз, жаным ау. ПСП курсына дейін вот 400 мың болды, курстан кейін 700 мың теңге болды. Міне. 3 айдан кейін 400 мыңнан 700 мыңға көтерілді. А қазір бұдан да көп. Дұрыс па, Гүлжан ханым? Қазір бұдан да көп. ЖО курсына дейін 700 мың, курстан кейін 2 миллион болды. Жүрекпен оқыту оңай деген курс бар. Ол енді ПСП-дан кейін. Ол үшін ПСП-ны бітіру қажет сізге. ПСП-ны бітіргеннен кейін жүрекпен оқыту оңай курс бар. Сол курсты оқыған Гүлжан ханым. Бірінші лектің түлегі. Аллаға шүкір, міне уже 3 есе көбейген. Отызына дейін 30% жеңілдік бар, одан кейін баға көтеріледі. Жандармау, 30-ына дейін 30% жеңілдік беріп жатырмыз, енді осыны қолдану қажет деп ойлаймын. Осыны қолданбасақ не болды енді, не болды? Тапқан ақшамызды осы жаңа қабілетке жұмсау қажет қазір. Мына тапқан ақшаны жинап осы қабілетті меңгеруге жұмсау қажет. Неге? Бұл 21-ші ғасырдың қабілеті. 21-ші ғасырдың дағдысы. Қазір екінің бірі жанын емдеуге мұқтаж. Жан емделмей, тән емделмейді. Жан рахаттанбай, тән рахаттанбайды. Түсіндіре алдым ба? Адам сол өзінің жанын түсінбегеннен кейін өкінішке орай қарым-қатынасы да дұрыс болмайды. Тәнімен де қарым-қатынас дұрыс болмайды. Сөйтіп өзің бақытсыз, керексіз, жалғыз сезіне бастайды. Кімде сондай сезімдер бар қазір? Өзің керексіз, жалғыз, сенімсіз сезінеді. Керексіз, жалғыз, сенімсіз сезінеді. Жиырма үш деген санды. Мен 6 жыл бұрын офлайн терапияға барғанмын. Кімге бардыңыз, Аида ханым? Қазір сол терапияны адамдарға жасап көмектесіп жүрмін. Алғыс алу қаны. Міне көрдіңіз ба? Адамдарға көмектесудің пайдасы өте жоғары, өте жоғары. ПСП курсын аяқтамай тұрып төлеген ақшамды тапқанмын дейді. Ой жаным ау айналайын. Молодец Гүлжан ханым. Көп шәкірттер бар. ПСП курсын аяқтамай жатып, уже адамдарға көмектесе бастайды да, уже ақша таба бастайды. Сөйтіп курстың бағасын өтеп алады. Қалай сонда біз бұл курсты қымбат дейміз? Бұл сізге ақша әкелетін көз болып тұр ғой, оны қымбат деп айтуға болмайды. Баланың сколиозын емдей алам ба ПСП оқып? Иншалла, иншалла. Сіз оның себебін анықтай аласыз. Тем более бала кезін анықтаса, тез жоғады ем. Ұстаз, мен депрессияны шығармай жатырмын. Менде бар дейді. Ну вот. Вот кімде сенімсіздік, кімде жалғыздық сезім, кімде стресс, депрессия, дереу ПСП-ны аламыз. Өйткені бұл жерде біз жанды емдейміз бірінші. Ең бірінші орында біз өзіміздің жанымызды емдейміз. Өзімізден өткіземіз осыны. Содан кейін барып ел жұртты емдейміз.
ел жұрттың жанын емдейміз. Шынайы ниетпен келіп, сабақты қалдырмай оқып, практиканы бірге бір жасасаңыз, курс құнын оңай, жеңіл, аз уақытта шығарып алуға болады. ПСП курсының құнынан құндылығы жоғары. Мұны біздің шәкірт айтып жатыр. Қамшат хан. Курс құны қанша? Курс құнын 707-679-8140. WhatsApp-қа жазып білесіздер. 707-679-8140. Инсульт алған адамға медитация көмектесе ме? Көмектеседі. Медитация көмектеседі. Медитация басқа миға бола ма? Болады. Бірақ ол қандай медитация? Менің YouTube каналымда бірнеше медитация бар. Соны жасауды ұсынамын. Қазақ тілде. Өмірдегі өзгеріс түйсіктен басталады. Бір жылда осыны практика жүзінде басқаларға жасай бастадық. Молодец! Молодец! Жарайсыз. Өте дұрыс. Мінекей. Кредит 14 миллион алып, шахман алдық. Ол не тағы шахман? Кредит төлей алмай жатырмыз дейді. Негізінде ондай үлкен істердің алдында түйсікпен ақылдасу қажетті. Алдында маған ең жақын адам келді. Малеке, маған бір айға 5 миллион теңге бере тұрасың ба? Бір айдан кейін мен саған оны үстінен 1-2 миллион қосып берем деді. Мен жарайды, ойланып көрейін дедім. Сөйтіп үйге келдім, түйсігіме запрос жібердім. Мына кісіге қарыз беру маған да ол кісіге де хайырлы берекелі ма? Жоқ деді. Түйсігім айтты, жоқ деді. Бірнеше рет сұрадым, жоқ деді. Сосын мен ол кісіге айттым. Кешірім сұраймын. Менде сондай сезім кеп тұр. Қалау емес, қаламау сезімі кеп тұр, қарыз беруді. Мен сізге қарыз бере алмаймын дедім. Ең жақын адамдардың бірі 5 миллион сұрап тұр. Ол айтады, бір айдан кейін үстінен 1-2 миллион қосып берем деп тұр еще. Бір айдан кейін сіз 5 миллионды 6-7 миллион қып алайын деп тұрсыз. Бірақ менде ақша бар, ақша бар. Бірақ жүрегім қалап тұрған жоқ берді. Бір қызығын айтайын. Оказывается, ол кісі менен алған ақшаны бір компанияға инвестиция ретінде салмақшы екен. И ол компания бір айдан кейін, әжо бір айдан кейін емес, үш апта ма, екі аптадан кейін ба, шықты. Жаңалыққа шықты. Қаржылық пирамида болып шыққан ғой. Көрдіңіз бе, қаржылық пирамида болып шықты. И менің түйсігім соны айтты да білдірді да. Жоқ, жоқ, берме, берме. Егер мен бергенімде не болатын еді? Арамыз бұзылатын еді. Ей, сен менен алдың ғой ақша. Қайда енді? Түсінен 1 миллион, 2 миллион қосып беремін дегенсің. Қайда? Жоқ. Жоқ. Я, оны қайтаруы мүмкін, бірақ оған жылдар кетуі мүмкін да оны қайтаруға. Қарым-қатынас бұзылуы мүмкін. Мен оны жек көріп кетуім мүмкін да. Вот. Сондықтан түйсікті тыңдауды үйреніп алу керек қажет бірінші. Міне сіз жаңа 14 миллионға кредит алдым деп атсыз да. Соның алдында түйсікпен ақылдасқаныңызда мүмкін басқа жолдары болатын беді. Иә? 14 миллионға кредит алып, қазір миды ашытпай жүретін бедік. Сонда айтам, интуицияны тыңдауды үйрену қажет бізге. Интуиция бұл ішкі түйсігіміз. Ол сізге алдын ала айтып отырады, бәрін айтып отырады. Мына жаққа барма, ол жақта барма. Білесіздер ме, жүректен бір сезім келеді ғой. Мысалы, бізге шақырады, бірақ жүрегің қаламайды. Барғың келмейді. Бірақ ұят болады, қой енді бір бара салайын деймін. Барамыз, не болады соңында? Өкініш, ашу, реніш. Солай ма?
солай болды ғой. Немесе керісінше, е қойшы, не істейміз ол жақта, қойшы бармай ақ қояйық. Бірақ жан дүниең айтып тұрады, бар бар бар, ол жақта бір нәрсе бар дейді да. Сөйтіп шынымен де барсақ шынымен де бір адамды кездестіреміз, ол адам бір идея айтады, сол идеяны іске асырамыз, пайда табамыз. Міне түйсік тыңдау деген осы. Осыны міне осознанно 7-24 сағат тыңдауға болады, осыны үйренуге болады. Ғажайып емес па жандарым ау? Өмірді білесіз ба, өте өте жеңілдетуге болады. Сонда біз хадиске амал етеміз да, ауырлатпаңдар, жеңілдетіндер. Бұл как раз осы түйсікті тыңдау арқылы адам өз өмірін жеңілдетеді. Қалай айтып отырады? Біздің ішкі түйсігіміз постоянно айтып отырады оны. Просто біз тыңдауды білмейміз оны. Көп адамдар үйренбеген тыңдауды, өзінің түйсігін тыңдауды үйренбеген. Бейсаналы түрде бар байланыс, а саналы түрде жоқ. И ПСП курсында біз соны үйретеміз. И сол арқылы жанды емдеуді үйретеміз. Даже мына курсты мен ішкі түйсікпен ақылдасып жасағанмын. Менің тренингтерім, семинарларым ішкі түйсікпен ақылдасып жасалынған дүниелер ол. Неге? Өйткені менің ішкі түйсігім жер бетіндегі 7 миллиард адамның түйсігімен байланысты. И кез келген ақпаратты мен аламын. Қажетті ақпаратты мен аламын. Түсіндіре алдым ба? И оны өмірімізде дұрыс тиімді қолданудың өзінің алгоритмі бар. Өзінің не деуші еді анау, жолдары бар, қадамдары бар. Оны меңгермесек, қанша жерден былай білгенімен пайдасы жоқ оны. А, осындай түйсік бар екен, а, осындай бар екен. Оны сіз просто білесіз, а, қолдан білмесеңіз зачем оны? Дұрыс па? Бір келіп алайын. Келген жақсы, келіп тұру қажет. О. Рахатмай. Жан тыныш болған кезде мынау су бар ғой, су. Су дәмді болып кетеді. Жан тыныш болмаса, іште ашу, ыза, кек болып тұрса, мына тәтті судың өзі ащы болады. Сондықтан да қазақ айтады, бақытты адам қара суға да семіреді. Уайымы жоқ, қайғысы жоқ, бақытты адам қара суға да семіреді. Қара суға семіреді деген сөз ол, бітіп семіреді деген сөз емес. Қара судан да кайф алады деген сөз ғой. Рахаттан алады да, қара судан рахаттан алады. А қайғы, мұң, қасірет шегіп жүрген адам бал берсеңіз де оның дәмін сезе алмайды. Вот. Сондықтан ең бірінші жанды емдеу қажет. Құрметті мұхтарам жамағат, қыз келіншектер, аға әпкелер. Жанды емдемейінше тәнге ем жұғу қиын. Ұзақ процесс. Түсіндіре алдым ба? Жеке қаралуға болады, менің шәкірттерім бар, жеке қабылдайтын. Маған жекеме дайректке жазсаңыздар, списігін жіберемін. Әр қаладан шәкірттердің тізімі бар. Өз қалаңыздағы шәкіртке хабарласып, мәселеңізді айтып, түсіндіріп, жекесін жазсаңыздар болады. Не істеймін? Курсқа жазыламын, жаным ау, жаңалден бері шығылдап отырмын ғой. Курс. Практика. 80-90% біз практика жасаймыз. Айтамыз, практика жасаймыз.
Бұл курсты оқып алсаңыз еш өкінбейсіздер. Құндылығы өте жоғары. 3 ай бойы өте терең білім алып шығасыздар. Әрбір жаңа оқуға кеңес беремін дейді. Мінекей Шолпан ханым айтып жатыр. Атыраудан бар ма? Бар. Қазақстанның барлық ірі қалаларынан бізде шәкірттер бар. Аллаға шүкір. Айтып отырады дейді. Е, айтып отырады. Ішкі түйсік айтып отырады. Постоянно айтып отырады ол. Ол постоянно сізге белгі беріп отырады. Мына жаққа барма. Бұл жақта пайда жоқ. Зиян. Ескерту береді. Мына жаққа бар дейді. Осы жақта сенде пайда күтіп отыр. Осы жақта сенің жолың болады. Ал мына жақта сенің үлкен сүйінші күтіп отыр. Осыған дайын бол деп айтып отырады әрдайым. Түйсік бұл түгіс секілді, светофор секілді. Келесі қиылыстан оңға бұрыл, 500 метрден кейін солға бұрыл деп айтып отырады. Бірақ оны көбісі тыңдай алмайды. Тыңдамағаннан кейін не болады? ТТП болады. Соғысады, дауласады, жауласады. Дұрыс па? Сол себепті жандарым сол дауласпаймыз, жауласпаймыз. Түйсікті тыңдауды үйренеміз. Иә, вот, соны түсінбейміз дейсіздер. Енді түсінбесеңіз оны үйретеміз ғой жандарым ау. 16 жылдық тәжірибені беруге дайынмын. Вот, семейде мен бармын дейді мінекей Айнұр ханым. Міне ПСП 5-ті бітіріп жатыр Аллаға шүкір. Мен Қарақалпақстаннан, Қарақалпақстан өте көп шәкірттер бар. ПСП-ны бітіріп алып жұмыс жасап жүрген. Сізді үнемі көремін, керемет. Медитациялар да керемет, рахмет. Сізге де рахмет. Иә, түйсікке кіріп көрдім, өте керемет. Тіпті жансыз заттардың түйсігіне кірдім дейді. Ну вот, ол заттардың жаны бар. Ал жан бар жерде түйсік бар. Сондықтан сіз түйсігіне кірдіңіз. Негізінде тастың да, жердің де жаны бар. Вот. Жан болғаннан кейін өсіп жатыр. Жан болғаннан кейін түйсігіне кіріп жатырмыз. Аха, шестое чувство деп жатады оны, әргім әртүрлі айтып жатады, бірақ ол бір нәрсе. Бірақ оны көбінесе теориялық тұрғыда айтады да, кітапте, тағы не де, семинарларда, тренингтерде, бірақ өмірде практика ретінде қалай детайлно қолдануды айтпайды. Мүмкін білмейді, мүмкін жасырады. Иә? Ал мен нақты практикпін. Маған практика алмайды. Маған білгеннен гөрі практика алмайды. Мен өмірде қолданып, пайдасын көруім қажет. Мен бір білім алатын болсам, өмірде қолданып, пайдасын көруім қажет. Сонда ғана мен өмірге енгізем. 16 жылдық тәжірибемде қаншама пайдасыз нәрсемен пайдалы нәрсені анықтадым. Пайдасыз нәрселердің бәрін алып тастадым. Рахмет. Зато мен білдім, бұл нәрсе пайдасыз. Пайдалы нәрсенің бәріне не жемчуг дейді ғой, алмас. Білімнің негізгі мына алмас маржандарын мен алып, сақтап, соларды жүйелеп курсқа дайындап қойдым. Все. Анау бұрын мысалы қазіргідей ұшақ болған жоқ. Дұрыс па? 15-ші ғасырда не болды? 7-ші ғасырда ат болды, түйе болды. Ат пен түйемен сіз қазір 2 ай, 3 ай баратын жерге ұшақпен 3-4 сағатта бара аласыз. Сол секілді бұл. 16 жыл бойы жүретін жолды 3 айдың ішінде меңгересіз, иншалла. Тажы шыбының түйсігіне кірмей, жаным ау, үйге кіргізбеуге болады. Иә. Не курс? Психосоматолог практика курсы міне.
PSP 6'тан 0, уже 6-шы лек басталып жатыр. Старт 23-ші мамырда. А? Қалды? Кімге? Жоқ, 5 минут. Иә, 5 минут қалды бізге. Жақсы жандарым, сол осымен бітірейік эфирімізді. Алла разы болсын. Мінекей 1 сағат 20 минут болды. Келесі эфирлерде кездескенше, келесі эфирде біз тағы да практика жасаймыз. Келесі эфирде тағы да жаңалықтармен бөлісемін. Тағы да өзгерістермен, шәкірттердің өзгерістерімен, жемістерімен бөлісеміз. Сондықтан келесі эфирлерді стористерге салып отырамын. Стористерді жібермей бақылап отырсаңыздар. Инстаграм аккаунтым Алмас Ақын, Алмас Ақын, YouTube-та Алмас Ақын деп терсеңіз шығамын. Телеграмда тура осы Инстаграм аккаунт секілді Алмас Ақын десеңіз, менің каналым шығады, сол жерге аудиоларды салып отырамын. Келістік па? Бағасын Кәмшат ханым айтады, төменде көрсетіп тұр. 3 ай өтеді онлайн, барлық сабақтар аудио, видео форматта сақталады. Курстан кейін де қарап өтесіздер, лимит жоқ. Әр ондыққа бөлінеміз, бір топта ондық болады. Өзім өтемін сабақтардың барлығын, зуммен өтемін, өзім бүкіл сабақтарды өзім өтемін, енді автор өзіммін ғой. Плюс супервизорларыңыз болады, олар сіздерді тағы да қосымша сабақтар өтеді, бақылайды, бағыттайды, қателіктеріңізді түзейді. 3 ай бойы конкретно нақты жұмыс жасаймыз. 3 айдан кейін басқа адам боламыз. Мүлдем басқа адам. Кім өміріне өзгерісті қалайды, міне осы жерде өзгеріс толып тұр. Осы жерде толған өзгеріс негізі. Тек қана тіркеліп дайын болу қажет. И все. Алла разы болсын, келесі сабақтарда кездескенше сау саламатты болыңыз. I love you. Аригато.